Устанайлықтар көктемнің шуақты мейрамын ерекше қарсы алып жатыр. Көпқабатты үйлердің тұрғындары аулаға кереге құрып, ұлттық бұйымдармен безендірген. Түрге ілінген домбыра, көне сандық пен ағаш ыдыстар көздің жауын алады. Кенге жайылған дастархан қонақжай халқымыздың дархан көңілін аңғартатындай. Самаурында шай қайнап, келушілерге буы бұрқыраған ыстық бауырсақ пен бала ұсынылды. Қала тұрғындары үшін наурызда аулада атап өту дәстүрге айналған. Шаттыққа толы бұл күні балалар да назардан тыс қалған жоқ. Жеткіншектер ұлттық ойындар ойнап, үздік шыққандары жүлделі болды. Осылайша ересектер мен балалар ерекше мерекелік көңіл күйді сезінді. Жылған қонақтардың арасында Испаниядан келген туристер де бар. Қостанайлықтар шетелдіктерге көшпелі халықтың тұрмыс салты жөнінде мәлімет беріп, мерекелік дастарханның сәні Наурыз көжеден дәм тапқызды. Estamos aquí muy a gusto en Kazajistán, trabajando en la fábrica de Canlis y nos gusta mucho esta ciudad. Спасибо. Мы жильцы уже третий год. Баймағамбетов көшесінің тұрғындары жыл сайын Наурыз мерекесін көршілерімізбен атап өтеміз. Үшінші мәрте осылай аулада жиналып, дастархан жайып, қызықты ойындар өткізіп тұрамыз. Өзге этнос өкілдерімен бір шаңырақ астында тату тәтті тұрамыз. Оларды төл мәдениетімізбен, ұлттық тағамдарымызбен таныстырып жатырмыз. Бірнеше этностың басын қосып, бейбіт өмір сүріп жатқан қостанайлықтар үшін салтанатты мереке ерекше сипатқа ие. Ұлыстың ұлы күніне дейін ұлттық мұрамызды дәріптеу жалғасын табады.